өкпе аскультациясы. Біз өкпе аскультациясын жасау кезінде ең бірінші бізге дәрігерге фонендоскоп керек болады. Және біз бұл жерде науқастан дем алып дем шығаруын сұраймыз. Алдымен біз науқастың болғаны үстіңгі шұңқырынан тыңдаймыз және де науқастан дем алып дем шығаруын өтініш етіп сұраймыз. Осыны келесі жаққа дәл осы жақтан бастаймыз. Яғни бірінші қабырға аралық бұғана ортаңғы сызығы бойынша екінші қабырға аралықты табамыз және үшінші қабырға аралық және науқастан дем алып дем шығаруын сұраймыз. Яғни науқастан дем алып дем шығаруында біз сырыл бар ма жоқ па анық ести аламыз. Келесі біз науқастан қолтық шұңқыры бойынша терең дем алып дем шығаруын сұраймыз. Науқастың қолын жоғары көтеруін сұрап, қолтық астыңғы қатты батырып тыңдап аламыз. Және де осы жерде дем шығаруын сұраймыз. Келесі ол бізде төртінші қабырға аралық, ол бізде жауырын үсті аралық және науқастан дем алуын, дем шығаруын сұрап, яғни қатты дем алып дем шығаруын сұраймыз. Яғни келесі бесінші қабырға аралық, ол біз бесінші қабырға аралық және де қабырға астын тексереміз. Және осы процесті жүргізу, өкпе аскультациясы процесін жүргізген кезде науқаста қақырық сырыл бар ма жоқ па соны анықтай аламыз.